Елбасының биылғы жолдауын ел арасында түсіндірмек ниетте құрылған тағы бір үгіт-насихат тобы бүгін Ақмола облысының Степногор қаласында болды. Олар халықпен жүздесіп, тұрғындарды толғандыратын мәселелерді тыңдады. Сумен жабдықтап, қаламызды жарықтандырса, жолдарды жөндесе, степногорлық ағайындардың билік өкіліне айтқан тілегі осы. Үгіт-насихат тобының жетекшісі, ішкі істер министрінің бірінші орынбасары Марат Демеуов, елбасы биылғы жолдауында шағын қалаларды дамыту туралы кешенді шараларды қолға алу керектігін баса айтқан, сондықтан бұл мәселелер көп ұзамай шешімін табатынына сенім білдірді.